Ал енді В тобының 22-себене назар аударайық. Бұл жерде 12 кг бізде қант берілген. Соны біз таразда ешқандай қартасын пайдаланбай 9 кг және 3 кг қантты бөліп алуымыз керек. Бұл үшін біз былай жасаймыз. Таразға 12 кг қантты теңдей ығылып 6-6 кг-нан бөліп қоямыз. 6 кг қантты қойдық енді біз осы кг килограммды тағы да екіге бөлеміз мінекей осы жерде біз 6 килограмм қантты тағы да теңдей екі бөлікке бөлдік мінекей енді біз 6 килограмм қантты теңдей үш үш килограмнан тұратын екі бөлікке бөлдік сонда бізде үш үш килограммнан тұратын қанттың бөліктерін алдық енді осы жерде біз мұндағы үш килограмм қантты келесі 6 килограмм қантқа қоссақ 6 килограмм қосылған 3 килограмм ол 9 килограммды береді осылайша біз таразының теңестіру әдісімен 12 килограмм қанты 9 килограмм және 3 килограммға ешқандай кіртасын пайдаланбай бөліп алдық